мектеп баспасы қазақ әдебиеті бағдарламасы бойынша таңдамалы шығармалардың аудио кітаптар топтамасын ұсынады мағжан жұмабаев шолпанның күнәсі әңгіме таң алдында қара бұлт күңіреніп көкті жабады бөбегінің бетіне ананың жасы тамады шолпан сәрсенбайға шыққан жылы өзіндей жас мен аулақта кеңескенде баласыз өмірдің қызығы жоқ қой деп аузымен ғана айтушы еді мал орнына сатылып жаны сүймеген жанға жар болатын қазақтың сансыз қыздарының ішінен Әлде қалай өзінің сүйгеніне тиген шолпан шынында бастапқы жылы бала керек қылмады ақ отаудың ішінде оңаша жатса да яки күйеуін құшақтап жатса да ол ішінен жасаған ау бала бере көрме деп тілейтін еді балалы болсам әдемі өмірім бұзылады деп ойлайтын еді шолпан бала туса мен екеуінің ортасында бір тікенек өсетіндей болушы еді қиюласып қосылған екі жанның арасына жат бір үшінші жан түскен соң екеуінің де жалынды екпінді махаббаты білінер бәсеңдер суынар деп қорқушы еді шолпан осы ойлармен талай түндерде талай таң мезгілінде тәңірден бала берме деп тілеп еді күншығыстан ақ жібектей таң атып келе жатқан мезгілде өзге адам сәждеге құлап маңдайын топыраққа былғап тасқа ұрып, тәңірден бақытты тұрмыс өшпес бақыт кетпес байлық әсіресе бала сырайтын кезінде шолпан күрсіне күрсіне жасағанға бала бере көрме деп жалынып еді затында баланы жек көргендіктен емес ермен екі ортасындағы жібектей нәзік махаббат жібі үзілмеу үшін екі жанды бір біріне қоса білген иманнан да ізгі махаббатқа басқа бір жан келіп тапсалмау үшін бала болмауын тілеп еді шолпан жас жүректің ұйтқыған ондай есалаң тілегі қабыл болды ма кім білсін түскеніне үш жыл толды шолпан құрсақ көтерген жоқ құрсақ көтермегеніне шолпан шын разы еді ері мен екі ортадағы махаббат оты күн сайын дүрілдемегенімен бәсеңдемей бір қалыпта тұрғаны сол баланың жоқтығынан ғой деп ойлады шолпан үш жыл бойы ері де ешбір уақыт бала жоқтамаған сықыл еді үш жыл бойы шолпаннан басқа шолпанның оттайыстық ыстық жібек құшағынан басқа ештеңе тілемеген еді оның өмірінің басы да аяғы да ақузисі да, сүбха да шолпанғанасықл еді дүниеде теңіз терең емес адамның жаны терең шолпанның ерінің жанының терең түбінде қандай ой қандай тілек жатқанын кім білсін әйтеуір шолпанға осылай көрінуші еді қысқасы шолпан үш жыл бойына оны осы қайтаратын ешбір сөзді естіген жоқ ешбір істе көрген жоқ дұрысы баласыз өмір бос өмір деген сөзді басқа талай адамдардан естіді бірақ жаны сүйген жарынан естіген жоқ ғашық адамға құранның аяты қасиетті емес жарының сөзі қасиетті жарынан басқа адамның сөзін не қылсын шолпан бірін бірі қуалап ай соңынан ай озды бірін бірі жетелеп жыл соңынан жыл озды не керек шолпанның бала болмасын деген ойы бекігеннен бекіді бірақ жалпы жаратылыста да адамның өмірінде де адамның ойында да өзгерістің даярлығы болмаса дәл өзі ұзақ созылып барып болмақ емес өзгеріс қашан да болса кенет болмақ екі ай үш ай күз дейміз сонда күздің келгенін адам екі үш ай бойына сезіп жүрмейді Бірақ уақытта айталық бір ақ түнде әжімді жүзі жылауық күздің келгенін сезіп қалады Шолпанның бала болмасын деген ойы да бір ақ түнде өзгеріп шықты ұршыққа оралған жіптей, бас аяқ жоқ қыстың ұзын кешеді. Әңірде мал жайлап болған соң шолпанның ері әңгімелесіп отыру үшін құрбысы нұржанның үйіне кеткен нұржанның үйленгеніне 5 жыл болып еді бес жылдың ішінде үш баласы бар еді екеуі ұл біреуі қыз шолпанның ері сәрсенбай нұржанның үйінде ұзақ отырып қалды Сәрсенбайда ұзақ отырғызған нұржанның ұзақ әңгімесі емес оның үш баласы еді әңгіме дейтін әңгіме де болған жоқ тек бәрі үш баланың қызығына қарасып мәз мәйрам болысты да отырды нұржанның екі ұлы өлен өлең айтқан болсады білектерін сыбанып алақандарына түкіріп түш талаңдап бір бірімен күресеміз деп ұстаса бергенде аяқтары бір біріне шалынысып қалып біреуі жығылады екіншісі оның үстіне жығылады үйде отырған жұрттың бәрі қарқ қарқ күліседі балаларды кезек кезек шақырып алып сүйіседі нұржанның әкесі немересін шақырып алып асты үсті алды артынан тіпті сүймеген жерін қалдырмайды әсіресе нұржанның кішкене қызының қылығы тәттілігі балдан да тәтті сәрсенбай нұржанның үйінде осы балалардың ұшуы мен ұзақ отырып қалды жұртпен бірге ол да қарқ қарқ күлді ол да балаларды кезек кезек сүйді нұржанның үйінде сәрсенбай ұзағы отырып қайтуға шыққанда ауылдың бәрі ақ жатып қалған еді қайтып үйге кірсе шолпанда жатқан екен бірақ ұйықтаған жоқ екен шешініп шолпанның қасына жатты да нұржанның балаларының ісін олардың тәтті қылықтарын әңгімелеп айта бастады уһлемей күрсінбей біздің баламыз жоғау» деген уайым да айтпай қайта күле күле сөйледі сәрсенбай әңгімесінің арасында жай сөздің екпінімен балалы үй базар баласыз үй мазар деген сөз ыбырас дегенде шолпанның басында жаңа бір ой жарқ ете түсті үш жылдан бері балам болмасын деген тілегінің қате болғанда да есалаң екендігі бала болмаса екеуінің өмірінің қу мазарға айналатындығы еді араларындағы жалынды махаббаттың заманның озуымен бірге бірте бірте май шамда еріп сөнетіндігі құшақтың ыстығы өмір бойы бір қалыпта тұрмайтындығы екі жүйрік жүректің екпіні баяулаған кезде бір бірінен жирендірмей бір біріне берік байлайтын бала екендігі баланың ер мен әйел арасындағы дәнекер екендігі міне осы ойлардың бәрі сол сағатта ап айқын боп шолпанның көз алдына келді Зәрсенбай балалардың тәтті қылықтарын күле сөйлеп ұзақ әңгіме етіп айтты төсекте жатып ол шын тасымен қарқ қарқ күлгенде шолпан да бірге күлді бірақ бұл күлген шолпанның жаны емес бет терісі ғана еді. сәрсенбай манағы мақалды айтқаннан кейін шолпанның сұңқардай ұшқыр жанын желдей есалаң жүрегін қара жыландай қап қара ойлар орап алып улай бастап еді түпсіз теңіздің қара көк толқындарындай қап қара ойлар бірінің артынан бірі келді үш жыл бойына созылған есалаң тілек Әлде қайда алыста бұлдырлап келе жатқан кәрілік көзінің оты сөніп сұпсұр күлге айналған күздей көңілсіз кәрілік жанның қанатын қырқатын жүректің отын сөндіретін кәрілік. Бала болмаса сол кезде сөніп бара жатқан өмірге кім сәуле берер кім оны жылытар бала болмаса сол кезде ішіндегі дәні шіріп кеуіп қалған шөптің қауызындай бос өмірдің кемтігін кім толтырар? Жоғау! Әлде қайда алыстағы кәрілікті қоя тұршы оған өмір не жетер не жетпес сол кәрілік жетпей осы күннің өзінде өмір босап қалайын деп тұрған жоқ па Жаханда онан күшті нәрсе жоқ деп иман келтірген махабаттың күші ері мен екеуін бір біріне берік байлауға үш жылға ғана жетіп енді өз өзінен сөнейін деп тұрған жоқ па ессіз шолпан үш жыл бойына бала болмасын деп тіледі енді сол бала болмағандықтан ертегідей әдемі өмір қу мазарға айналайын деп тұрған жоқ па міне шолпанның жанында қара көк теңіздің толқындарындай ұйтқыған ойлардың қортындысы осы еді сәрсенбай әлдеқашан ұйқыға кетті бірақ шолпан анау ойлармен уланып кірпік қаққысы жоқ қыстың ұзын түні шайтанның шашындай ұзайғаннан ұзайды шолпанның ойлары да тереңдегеннен тереңдеп қарайғаннан қарайды күн шығыстан ағарып алтын таң атып келе жатқанда шолпан болар болмас көбірлеп. жасаған ау бала бере көрдеп, деп жас балаша өксігін баса алмай жасағаннан бала сұрап жатыр еді осы түннен былай қарай шолпанның бар тілегі бала болды жатса да тұрса да ояу болса да ұйықтаса да жасаған ау бала бере көрдеген деген тілекті шолпанның не аузы не жүрегі айтушы еді бірақ бірін бірі қуалап ай соңынан ай озды тілей тілей тілек тозды соға соға жүрек тозды тілек тозды жүрек тозды өмір тозды талай түндерде көзден емес жүректен ыстық жас төкті сопы болды ылғи дәрет алып таза жүрді намаз оқыды күн сайын таң сібірлеп келе жатқанда тұрып сәждеге құлады таспиғын санап сбханалла айтты бірақ бала болмады шолпан өзінің сопылық жолға түсу себебі бала екендігін ешкімге айтқан жоқ жанынан жақын ері сәрсенбайға да айтқан жоқ сондықтан шолпанның мынау мінезі сәрсенбайға да басқаларға да жат оғаш көрінді жақыны да жаты да күлісті келеме жығылысты өй сен пірәдер болайын деп жүрсің бе деп күлетін болды сәрсенбай ауыл аймақ шолпанға пірәдер келін пірәдер жеңге пірәдер абысынымыз деп ат қойды үлкен де құрбы да бала шаға күлді бірақ шолпан жүрегіндегі жараны ешкімге ашқан жоқ Ашқан мен олар ұғар ма тегінде адамның жүрек сырын шеттің ұғуы мүмкін нәрсе емес қой теңіз терең емес адамның жаны терең су түбінде жатқан зат жел толқытса ғана шықпақ ой түбінде жатқан сыр шер толқытса ғана шықпақ емес шықса шер мен сырдың көлеңкесі сәулесі ғана шықпақ дүниеде адамнан қиын жұмбақ жоқ Адам шешуі жоқ жұмбақ шешуі деп атауға болатын болса адамның шешуі жалғыз өлім осы ойлар шолпанның жанында таспиқтай тізілген ретті болмаса да оның жаны соқыр сезіммен осы ойларға өзі барып тірелген еді әм шолпанның жүрек жарасын ешкімге сездірмеске тырысуының себебі осы еді не керек жақын жаттың ортасында жалғыз болды бітеу жара болды жалғыз өртенді жалғыз жылады дүниеден безді сопы болды Бала сұрады қалайда бала болмады. Бала сол бала үшін қандай ессіздік істемеді есті шолпан ұшыраған молдадан дұға алып бақты аты есілген қожадан ішірткі жаздыр ішті көрінген сәлдеге үкіртті шиқандай қып қызыл бетті қожа бесті бұқадай суға қарап түпі-түпі деп шүкіргенде қожаның қасиетті лебі шетке бұтрамай, тура түгел ішіме барсын деп жүрегі ойнап жүзі бір қызарып бір ағарып бетін қожаның аузына тақап тосып отырушы еді шолпан ылғи көзім қарайып басым айналады деген сылтау тауып өзім бақсыға да қаратты тағы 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 не істемеді шолпан өртке шұрап аласұрған жан не істейтін болса шолпан да соның бәрін істеді бірақ бірін бірі жетелеп жыл соңынан жыл ұзды баладан белгі болмады шолпан тілеуден талмады көзінде жас қалмады дүниеден безді пірәдер болды Әулеге ат айтты қорасанға қой айтты жасаған ау бала бере көрдеді. деді бірақ тілек іске аспай аяғы жоқ жыр болды Көл болып төгілген көздің жасы жерге сіңді тілек тозды Өмірі озды шолпан бала көтермеді қанша жалынса да қанша жыласа да жасаған оған бала бермеді кім біледі тәңірінің шолпанға бала бермеуі өзінше дұрыс шығар өзінше жөн шығар бастапқы жылдардағы шолпанның бала бере көрме деген тілегін қабыл қылып тозбайтын қайта түзелмейтін тақтайына жазып қойған шығар шолпанның ендігі тілегі болары болып бояуы сіңген соңғы пайдасыз бос тілек шығар ірі саудагерлердің бірі айтар сауда жоқ дейтін мінезі кім біледі тәңірде де бар шығар тегінде тәңірі де ауыздықсыз арсыз саудагер тізгінсіз мен, -мен әкім мінездері де бар секілді мұндай мінезі болмаса бұйрығымды бұздың деп атамыз адамды жұмақтан тырдай жалаңаш айдап шығар ма еді топырағыма табынбадың деп әз әзілді ібіліске айналдырар ма кім біледі тәңірі ежелгі осы белгілі белдігіне салды ма қалайда шолпанға бала бермеді дұғалық нағыз ішірткі ішу үшкірту түкірту қақтыру соқтыру намаз ораза садақа нәзір, қәм басқа басы аяқ жоқ құлшылдықтан ақырында шолпан шаршады бұл құлшылдықтардан ешбір пайда болмайтындығына көзі жетті тілегі қабыл болмады тәңірден тәуелі қайтты өмір шіркін ескен желдей озып барады өмір бір құрулы машина тоқтау білмейтін шаршау білмейтін жансыз машина Әлдегімнің жас орнына қан жылағанын әлдегімнің үміті өшіп гүлі солып жатқанын дөңгелектің арасында әлдегімнің қолы аяғы басы барлық денесі кеткенін денесі ғана емес жаны жүрегі кеткенін не қылсын. қайрылып қарау білмейтін аяу білмейтін өмір шолпанның да жүрегінен саулап баққан қанына қанаты сынып өліп жатқан жанына кідіріп бұрылып қараған жоқ қайрылып қарау білмейтін аяу білмейтін өмір шолпанның да жүрегінен саулап баққан қанына қанаты сынып өліп жатқан жанына кідіріп бұрылып қараған жоқ жалғыз аузынан емес бар денесінен көбігі бұрқырап таудан құлаған есалаң өзендей есалаң өмір озып бара жатты өмірдің әрбір минуты сайын шолпан ойының шолпан жанының әрбір ұшқыны өліп жатты өмір озат тілек тозады бала жоқ енді не ғылмақ керек жоқ дұғалығы молдасы қожасы құрысын. құлшылығы құрысын айтқанынан қайтпайтын қасырған тәкәппәр тәңірісі бар болсын жоқ бала болудың кілті емес. Адамның өзінде шығар. Бала болу ер мен әйелдің өзіне байлаулы шығар шолпанның бұл күнге шейін бала көтермеуі кім білет, оның шын әйел бола алмағандығынан шығар ермен жатқанда барлық қазақ әйелінде қаннен қаперсіз жай бір жұмыс істегендей салқын жатуынан шығар ермен қосылғанда сол қосылу ісіне жан денесімен беріле білмеуінен оның құшағының жалыны әлсіз болғандықтан сүйуінің оты кем болғандықтан шығар осы әрі тәтті әрі ұлы ойлардың билеп айдауымен сәрсенбайға жатқанда тіпті екінші түрлі жата бастады денесі өртке құшағы жалынға аузы отқа айналды сәрсенбайдың қойнына жата бастағанда мойнына бұғалық түскен киіктің асау лағындай өміріне ер затын бірінші рет көретін он үш жасар жас қыздай дірілдеп күйіп жанатын болды құшақтағанда сәрсенбайдың қабырғаларын бір біріне қабыстырғандай қысып қысып құшақтайтын болды аузынан сәрсенбайдың бетіне от жібергендей құшырланып жалындап сүйетін болды шолпанның улы құшағында сең соққан балықтай соқтығып у ішіп айныған адамдай елжіреп жатып Сәрсенбай. Ой, сен кәрі кәрібоз қартайғанда жорға шығарайын деп жүрсің ау деп мырс мырс күлетін еді мұнау мынау күлкісі шолпанның жүрек жарасына бұрыш себетін сол кездерде оның көздеріне меруерттей мөлдіреп жас келетін еді жанынан жақын көрген сәрсенбайдың оның жан сырын жүрек жырын ұқпаған назығырдан қайнаушы еді жүрегі уға толушы еді бала үшін дүниеден безіп сопы болып жүрген кезінде пірәдар деп келеме қылғанына сол бала үшін жан тәнімен беріліп әдейі есалаңданған шақтарында оған жорға деп ат қойғанына шолпан сәрсенбайға шын шын ренжуші еді бала бала де жоқ емес пе бі? екеуіне бірдей керек байлам емес пе сәрсенбай сол ортақ жоқты неге бірге іздеспейді баласыз өмірдің бос екенін неге сезбейді ол ол неге сол іздеу отына шолпанмен бірге түспейді бірге жанбайды еркек атаулы бала дегенде ішкен жерге қойғанда сәрсенбай неге бала деп аузын алмайды Әлде, әлде жоқ болмас кім біледі Жоқ. ендеше ол неге бала Тәңірім, тәңірім, егер ол шында ол бедеу құлшылықтың кемдігінен құшақтың салқындығынан болмай сәрсенбайдың бедеулігінен болса ше бес жылдан бері шолпанның жүрегіне түскен жара мәңгі жазылмайтын жара болғаны ма жайнамаз үстінде төгілген ыстық жастар жалынды құшақтар отты сүелер бәрі әсерсіз желге кеткені ме? бала деген қор сөз болып сағым қиял болып қалғаны ма енді қалған өмірдің жапырағынан айырылған қайыңдай жап жалаңаш болып озғаны ма жалынды махаббатпен қосылған өмір қиюы кеткен екі ағаштай бір бірінен бірте бірте айрылмақшы ма заулап жанған махабат бірте бірте бәсеңдеп бықсып сөнбекші ме сөнсе, өмірде не қызық қалады сөз жоқ сәрсенбай бедеу сондықтан бала жоқ бала жоқ болған соң мен бақытсыз мен бақытсыз болғанда сәрсенбай бақытты ма? Оның жүрегі жанбай ма өзінің екі өмірді улаушы екенін ойлап оның жүрегі ма? Қартайған күнде өмірді жылытатын от бала оған керек жоқ па. Сөз жоқ мен бақытсыз болсам байда бақытсыз Ендеше осы батып бара жатқан өмір кемесін бақыт жарына кім сүйреп шығара шолпан жалғыз шолпан бір өмір үшін емес Екі өмір үшін шолпан осыны істеуге міндетті шолпан бала табуға міндетті теңізден терең Таудан зор күнә қылып болса да ол бала табуға міндетті ізгі тілек үшін істелген күнәні жасаған кешпес пе екен жоқ құданың рахметі мол ол кешет. тәңір кешер ау бірақ адам кешер ме Орлық қылда мал тап ойнас қылда бала балатап осы мақалды шығарған кісіге лағнет жақсын. Лағнет! жасаған ау өзің кеше көр бір өзің Жолпанның осы күнәлі ойлармен уланып ыстық жасқа шомылып жатқаны сәрсенбайға тегенінің сегізінші жыл еді май айы ауыл қыстаудың жанына жылжып қана қонған шаршы түс мезгілі кішкене жел бар маса жоқ есебінде көкте көгала торғын бұлттар маужырап қалқып ерініп қана қайда жылжып бара жатыр ауада торғын оралып жүрген сықылды желіде еркелікпен тартылып мойнының ауырғанына қарамай қиястанып асау құлындар тұр олардың жанында құйырғымен арқасын анда санда салмақ пен сипап тұрған сақа биелер құлыным ау құр мойның ауырады қиястықтан пайда жоқ деп ақыл үйреткен сықылды құлынның алдартына түсіп бұ не болды саған не болды саған құлыным деп абыржып қулықтар жүр қулықтардың бұл мінезін ұнатпай өй елпең деген сорлы сабыр қылсайшы ешбір бәле жоқ дегендей кәрі құлағын әлсін әлсін жымитып қояды қой әлі өрістен келген жоқ үйшіктегі қарнашқан қошақайлар мә мә деп зарлап тұр сол уақытта ақ отауының алдында күнге жылынған мысықтай керіліп шолпан отыр еді ол бір нәрсе тігіп отырған сықылды бірақ шынында ол тігіп отырған жоқ үш айдан бері уақтай артынан қалмай жүрген күнәлі ойларын ойлап отыр бір ай болады шолпан күнәға белін берік байлаған ізгі тілек үшін ізгі күнә істеуге бір бала үшін жан жары сәрсенбайға қиянат қылуға ол ойын бекіткен сәрсенбай бүгін қонаға қалаға шығады әйтеуір істейтін болған соң ұзаққа созып мен құр улана беруде не қасиет жаайды соза беруде қасиет жоқ бірақ болашақ балаға ата болуға лайық кім бар адам құл. дұрыс құлмен жүрсе сыр шетке паш болмас еді жабулы қазан жабулы күйінше қалар еді бірақ адам құлдан қандай бала тумақ күңнен күн, құл тумақ емес пе? Болса бала құл болмасын ұл болсын бала болса мұт болсын мұт болмаса жоқ болсын ынжық жасы құл баланың болғаннан болмаған негі? жоқ жоқ адам құлы адыра қалсын жә ендігім кім бар ешкім жоқ махаббаттың ақ қанатын кірлетуге тұратын әсіресе болашақ балаға ата болуға лайық ешкім жоқ шынымен ешкім жоқ па ба? шойбай жоқ жұмағали жоқ әзімбай Әзімбай, әзімбай қалай болар текті атаның баласы өзі жас дені сау сымбатты жігіт жасы 18-19-дан артық жоқ шығар ұзын бойлы екі жаурына ек кісі мінгендей ылғи күліп қана тұратын қой көзді жаңа шығып келе жатқан қара мұрты қара жібек сықу сол әзімбайдың өзі үш бері шолпанға жеңге деп күңкілдеп жүрген жоқ еді әлі сылмаған жас қой шолпанға сөз айтқанда сақа бозбалалардан естіген сөзді жаттап келіп қана айтушы түйіні бір. ұршыққа оралған жіптей бас аяғы жоқ ойлардың дәл осы жеріне келгенде шолпанның ерні күлгендей болды дәл сол мезгілде үй артынан әзімбай шығып женге іске сәт деп шолпанның жанына жантая кетті ақын айтқандай бетке шықпай қалама жүрегізі. жүрек ізі әзімбайды көргенде, шолпанның жүрегі аузына тығылып бір қуарып бір қызарып кетті шолпанға күнә қылып жатқанда біреу үстінен шығып қалғандай күнәлі ойларын әзімбай біліп қойғандай көрінді ерте қолыңнан бір іс түспейді ау тігіп отырғаның не деп әзімбай шолпанның тізесінің үстіндегі көйлекті ұстаған болып шолпанның санын шымшыңқырап алды қойшы сал жігіт бір ау жақсы Жақсаған бүгін қонаға қалаға шықпақшы еді соның бір көйлегінің жеңін ұштап отырмын сені де қалаға жүреді деп еді ғой жақсы бүгін қалаға жүре ме жә жеңге үш жылдан бері айтып жүрген сөзім өмір бойы аяқсыз қала ма жүрегің бір ел елжіреуді аяуды білмейтін тас екен тағы бастадың ба сал жігіт мені әуре ғылып не қыласың анау пісіп тұрған қыздарға сөз айтсайшы мен сенен қыз сұрадым ба саны көп сапасы жоқ қыздар құрсын орамал тастайды ғой теңдесіне дегенді білмейсің бе жиырмаға жетпей алжысайшы Сегі жыл біреуге қатын болған сенің теңің мен бе осы сөзді айтып күліңкіреп көзін ерке мысықтай сығырайтын қырап сынап шолпан әзімбайға қарады шолпанның мынау сөзінен мынау көзқарасынан сасыңқырап тығылыңқырап қалған әзімбай жоқ жақсы көрген дегенім ғой тәңірі неше жыл қатын болса да бала таба алмаған әйел кәрі бола ма өзінің мынау сөзінен әзімбай тіпті тығылып қалды бала деген сөзбен шолпанның жүрек жарасына тиіп оны өзінен алыстатып алғанын сезіп әзімбай үзілген сөзді енді жалғап алып кетуге шамасы келмей сөз орнына қолы мен шолпанның сол жақ санын қысып қысып қойды шолпан санынан әзімбайдың қолын алды да көйлекке қарап біраз ойланып отырып жақсы көргенің рас шығар ғой бірақ жақсы көзіне қалай шөп сал дейсің балалардың «Орлық қылайық қылсақ қылайық құдайды қайтеміз дегендей құдайды қайтеміз және сен жассың аузыңа да ие бола алмайсың ғой мынау сөздерді айтқанда шолпанның қара көздері тұңғиық түпсіз теңізге айнала бастады әзімбайдың көздерінде есалаң от ойнай бастады Әзімбай күнә құдай деген жаққа аяқ баспай бар түйін соның сөзінде тұрғандай ақ асығып сасып өзін бекітуге кірісті сыр шашып мен бала ма жоқ ба әй жеңге әй, менің жақсы көргенімді білмейсің ғой жә үш жыл бойы сүйрегенің де жетер. Бүгін түнде бе? Келем! Әзімбайдың қолы жең талып жатқан сәрсенбайдың көйлегінің ғана үстіне емес шолпаның өз көйлегінің үстіне барып қалып едіақәне жарайды. Жарайды. Бір біреу келеді сал жігіт үйге кіріп ас ауыз жібек майдың сұлу түні көкте бір бұлт жоқ қара көк барқыт кең көкте ой менен, мұң менен, салмақ пен ағалтын ай жүзіп барады не іздейді ол Жарнан айрылған әйел мекен, екен баласынан айрылған ана мекен. қыстаудың сыртындағы сулы шіліктегі көлбақалар шулап жатыр бақ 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 не дейді екен олар жан керек жар керек бала керек дей көл бойынан дамылсыз құдірет ау құдірет ау деген дауыс естіледі өмір бойы құдіретті аузынан тастамайтын қандай ауыр күнә істеді екен ол Төсек ағаш үстінде шолпан жатыр жатар алдында иісті сабынмен жуынған сандықтан жаңа көйлек алып киген ол кім үшін жуынған кім үшін киінген кімді күтеді ол әзімбайды күтеді сегіз жыл балалысып тұрған еш шай деспеген жан жары сәрсенбайдың көзіне шөп салу үшін әзімбайды күтеді. Не үшін? Бала үшін. Бала күтедіүшінб үіжасағнауесікті кеше көр, кеше көр. ашып үйге кірді әзімбай тура төсек ағашқа келе жатыр шолпанда үн жоқ мойнына құрық түскен құландай денесі дір дір етеді жүрегі дәл аузында тұр бір үн шығарсақ жүрегі аузынан атып шығатындай денесінің бір жері мұз түлкі алған жас тазыдай екі иінінен демін алып жалма жан шешініп әзімбай көрпеге кіріп келе жатыр тап сол минутте тазының көздеріндей әзімбайдың көздері де қып қызыл шығар шолпан ой кет деп айқай салып жіберуге ойлады жоқ үні шықпайды әзімбай көрпеге кірді де жеңге деп жұлмалай бастады шолпан соққы жеген адамдай сыбырлап сал жігіт кішкене деді. ол күнә есігінен кірер алдында жүрек жарасын Әзімбайға ашпақшы еді жанын жеген жегіні суырып алып әзімбайға көрсетпекші туғаннан бері қиянат жолына баспай тас болып келген жүректің не үшін бүгін жібігенін айтпақшы еді оның іздегені отты жынды құшақ емес бала екенін білдірмекші еді әзімбайды өз қасіретіне ортақ қылмақ шеді. бірақ әзімбай оны тыңдаған жоқ қоян қуған төбеттей көрпеге кіргеннен ақ аласұра бастады бір сөзге келместен шолпанның денесін умалай бастады ойын бітті шолпан сұлап жатқан өлік жатыр еді есалаң мас әзімбай мас ойымен әуре болып жатқанда шолпанның бота көздерінен мамық жастыққа ыстық мөлдір жас сорғалап жатыр еді әзімбайдың шолпанның жаны мен, көзінен аққан жасымен ісі болған жоқ өзімен өзі әуре шолпанның денесімен әуре шолпанның басы астындағы мамық жастық шылқылдаған су болды түн ортасынан ауған кезде су жастыққа беті тиіп әзімбай өй сен неге жылайсың? Біра дәрдесе, біра дәрсің, ау, деді. Есілан әзімбайдың шолпанда ұққаны осы болды. Таң ағарып келеді шолпанның бетінен бір сүйді де енді мен қайтам ертең ертерек келем деді әзімбай жылап жылап шаршап талып жатқан жас баладай сұлық жатқан шолпан жоқ енді тіпті келме деп айтуға оңтайланып еді бірақ оның іздегені не еді? Бала. осы бір түннен бала болса шақсы, болмаса мынау түн өмір бойы шолпанның мойнында лағнет қамыты болмай ма мынау күнә өмір бойы күнә болып қалмай ма бота көзіне мөлдір жасын жеңменен сүртіп шолпан көбірлеп қана. «Кел, сал жігіт, кел, кел» сал жігіт, деді. Шолпан екі қабат бес жыл бойы санадан сарғайып күткен тілегі болды уланған өмір гүлденді күнә күнә болып қалған жоқ Күнә, сауап қайналды. бала біткенін білген кезде қандай қуанып жүрді шолпан бір минут қабағы жабылды ма күн түн күлкіден аузы тыйылды ма кішкене ғана аулақ қалса алақанымен қарнын сипап сипап сол алақанын сүюші еді ессіз шолпан ішіндегі жаны жоқ бір есе кетті, етті ерні күбір күбір етіп айналып толғанушы Ессіз шолпан. Жә, іздеген жоғы табылды басты байлап естен айырылып күнәға айдаған кесел жойылды енді шолпанның әзімбаймен арасын үзбеуі қалай шынымен ақ оның суы жолға түсіп кеткені ме шолпанға да ойнастың әдетке айналғаны ма Жоқ. ойнасты өнеге көретін суық жолда әдет ел шолпан әйел Ендіші? шо Бұл ендешеге жауап жоқ теңіз терең емес әйелдің жаны терең жеті қабат жер астындағы нәрсені білуге мүмкін бірақ әйел жанның мінезін білуге мүмкін емес бір қарасаң әйел бала күйерін білмей отпен ойнайды әйел ердің тәңірісі жарата да алады жоқ қыла да алады сүйдіре де алады күйдіре алады әйел ердің құлы табанының астында топырақ болады ердің көлеңкесіне айналады өзі шоқ болады әйелдің әруағы басса ер күйет жанады бірақ өзінің жеке бір адам екендігін ұмытпайды жоймайды ердің әруағы басса әел адамдықтан шығып жоққа айналады есінен айырылады тілі байланады әсіресе әйел бұзық жанды болмасы. ол уақытта мұндай әйелдің ердің көнгіш көңі болуында еш дау жоқ шолпан осындай әйелдің біреді. Жаннан жанынан денесі, денесінен жаны айрылмайтын кімге берілсе де жан денесімен түгел берілетін әйеледі. әзімбайға денесін уақытша ғана беріп жанын аман алып қаламын деп ойлады шолпан бірақ ой мен ісі біріне бірі қабыспады үш төрт айдың ішінде шолпанның жаны да әзімбайға құл болып берік байланып қалған еді дұрыс шолпанның жаны әзімбайдан айырыла алмағанға бала дегеннен аз азап шеккен жоқ ежелден көз жасына сараңдық қылып үйренбеген шолпан бұл туралы да талай түндерде жылады бірақ көз жасымен жанды түзетіп бола ма шолпан да болдыра алмады әзімбайды көргенде бас айналған болып денесі дірілдеп тілі күрмелуші еді денесінде ыстық ойнаған мас әзімбайдың жансыз нәрседей жұлмалап умалауына қалай көнетінін шолпан өзі де білмеуші еді шынын айтқанда есалаң әзімбай тілге келуге ойлауға мұрша да бермеуші еді ау не болса да жасағанның жазуы шығар іштегі баланың атасы болғандықтан әзімбай мен араны үзуге тиіс емес те шығар күнә да емес шығар сәрсенбай некелі ері болса әзімбай баласының атасы. Жасаған өзі кешірер. бірақ мынау жегідей жайылып бара жатқан өсекпен қалай шолпан. Жас әзімбай мас әзімбай есалаң әзімбай мынау сырды тырнақтай жасыруды білмейді кісі барау деп айылын жиюды білмейді көрінген жерде күшіктей ап жатқаны жолыққан жерде жұлмалап жатқаны өсегі құрғыр -құр жайылғаннан жайылып барады Бір келін, қар келін деп аталса шолпан жұртқа не бетімен қарар анау күні енесі осы келін, әзімбай сенің отауыңа неге қалжыңдап келе береді дегенде шолпан жерге кіріп кете жаздады ау жұрты құсынқұрсн ма Неге ол бұрынғыдай жадырап жүрмейді ол ылғи ойлы екі жанды байлаған жібектей нәзік махаббат жібі үзілген сықылды емес пе Баласы құрсын сүттен ақ махаббатты балдан тәтті өмірді улаған баласы құрсын сегіз жыл бойы сен демеген сәрсенбай бір жылы сөз айтудан қалды қит етсе сынықтан сылтау тауып балағаттап тастайтын болды Балағаттың аяғы жекуге қамшыға айналып бара жоқ па күні кеше Сәрсенбай шолпанды неге ұрды бұрын барлық дүниесі суға ағып бара жатса да ләм демейтін сәрсенбай шолпанды неге сілейтіп салды не үшін бір үшін аяқ шоғыры қолдан түсіп кетіп сынған үшін сол үшін бе жоқ Әзім бай мен ойнас қылған үшін. Орам деп айтып ұрмайды неге ол аузына тас салғандай үндемейді ол бірдеңе десе шолпанда айтар еді өзінің не үшін күнә қылғанын бала үшін ойнас қылғанын айтар еді жоқ үн жоқ балағаттау бар тепкілеу бармахаат жібі өзілді. Өмір бұзылды. Бәріне лағнет жаусын. Өмірді улаған сол іштегі балаға лағнет жаусын. Талай түндерде мынау түйінді шешу үшін қасіретпен сарғайған шолпан талай ой теңізіне кірсе де ой түбіне жете алмады мынау жанды жеген жұмбаққа ортасында екі оттың мені тәңірім қор деп зарлаудан басқа жауап таба алмады сәрсенбай мен екара ара шеленіскеннен берді екі жанның арасы алыстағаннан алыстай берді бірақ дүниеде адам таппаған жұмбақты заман таппақ. адам құрығынан құтылған мен заман құрығынан құтылып кететін еш нәрсе жоқ сәрсенбай мен шолпан арасындағы мынау түйінді де ұзатпай заман өзі шешіп берді сентябрь жұлдызының соңғы күндері ауыл қыстаудың ғана алдында отыр салқын түн түсі суық сұр бұлттар аспанда бір бірімен жарысып бара жатыр жердің бетін әппақ кебіндей болып боз қырау жапқан арба астында байлаулы жатқан бұзаулар тоңып анда санда мө мө дейді олардың жандарында қарны кебежедей болып жатқан сиырлар еш нәрсені елең қылмай пыс пыс етеді сәрсенбай бүгін таңертең ғана қалаға мал айдап кеткен отауда төсек ағаш үстінде шыт көрпеге оранып шолпан жатыр оның қойнында ерке баладай деп жатқан әзімбай қор-қор етеді Шолпанда ұйқыда Арбаның тысырлағандай бір дауыс шолпан селк етіп оянып кетті сүйкеніп жатқан сиыр ма екен жоқ арба арбалы әзімбай Үм, деді әзімбай шолпан тағы әзімбай әзімбай деп бір рет айтты да сөздің пайдасыз екенін біліп әзімбайдың санын шымшып келіп алды өй сені жын соғып кетті ме ойбай масқара болдық бір арба келе жатыр тұршы кетші Жақсаған болмаса игеді мынау иесінен адасқан шығар ол ұшып келе ме ойбай тұр деймін тұр әне келіп қалды әзімбай жылжып шығып үйдің артына қарай жүре бергенде есік артында сәрсенбай арбадан түсіп жатыр еді бұл кім деді сәрсенбай мен деген жауап орнына қыстау желкесіндегі шілікке қарай жүгіріп бара жатқан әзімбайды көрді сәрсенбай атты доғармастан үйге кіріп үстіндегі қаптал күпіні жұлып тастай беріп қолындағы құнт пен төсек ағаш үстінде жатқан шолпанды шықпырта бастады көзін қан жауып кетті еш нәрсені көрмеді еш нәрсені ойлай алмады ақылын ашу биледі қолын құнт шып, шып, шып. Көрпенің астында жатқан шолпанда тірлік белгісі жоқ өлген адамдай сұлық жатыр шолпанның бұлай жатуы сәрсенбайдың зығырданын тіпті қайнатты Ах иттің баласы деп сәрсенбай қолындағы құнтты лақтырып жіберіп шыт көрпені жұлып тастап көзінен жасы бұршақтап жатқан шолпанды қолынан сүйреп төсек ағаштан жерге түсірді де тепкілей бастады шолпанда мим деген бір сөз жоқ жеңіменен көзін сүрте береді басы тепкіленді қабырғасы тепкіленді үн жоқ етіктің өкшесі өкпеге тиген кезде «Ақ, ах, ах, дейді шолпан тағы үн жоқ өкше ішке тиді шолпан алақанымен ішін басып бала деді мынау сөз сәрсенбайды құтырған қасқырдан бетер құтыртты иттің ғана баласы мен сенен бала сұрадым ба мен саған ойнаш жасап бала тауып бер дедім бе сен иттің адал арамдап жүргеніңе жарты жыл болды ғой шығарма дбыңды өлтіремін мен сені итті өлтірем күнде күйгенше бірақ күйейін өл ит өл сәрсенбай мына сөздерді айғайлап айтқандықтан ауылдың бәрі ақ оянып қалып еді алдымен үлкен үйден жаман күпісін жамылып сүйретіліп сәрсенбайдың кәрі шешесі келді оның артынан іле шала жалаңаш шетіне байының ескі жеңсізін киген жыртық ішкі киімінен тізесі жылтырап көрші бадырақтың қатыны келді Екеуі де есіктен ойбай сала кірді Ойбай, ау кісі өлтіресің бе ойбай. ақыл мен ақылдарың өзіңе жұмыстарың болмасын өлтірем бұл итті өлтірем! кемпір мен қатын арашаламақшы біреуі қолмен қағылып кетті біреуі аяқпен соғылып кетті. Болмады. Беті қу көзі қып қызыл болған сәрсенбай тепкілеуден тоқтаған жоқ. тірлік белгісі жоқ бір кәлима сөз жоқ Демде алмайтын сықылды әлде талып жатыр әлде бір жола өліп қалды екі қатын өздерінен еш қайрат болмайтынна көздері жеткен соң ауылды жимақшы болды бадырақтың қатыны есік алтына шығып ойбай ау ойбай өліп қалдыңдар ма келсеңдерші мұнда кісі өліп жатыр деп ойбай салды өздері үрпеісіп отырған ауыл мына ойбайды естіген соң үйлерінен жүгіре шықты кимешегін қисық киіп аяғына кебіс іле салып шыққан қатын қақырынып түкірініп елді басына көтерген отағасылар мәсісін қоңыл таяқ киген өзінен өзі ұялатын келіншектер кең қоныш етік кең қолтық қаптал киіп дамбалының ауы салақтап семіз болмаса да семіз адамдай талтаң талтаң басатын жаңа атқа мініп келе жатқан кісімшіктер сырыған ақсыр бешпетін киіп қолына асасын алып зекет жиып жүріп бір үйде қонып жатқан темір да келіп қалды ауылдың жиылуын күтпей ақ бадырақтың қатынының ойбай шыққан соң сәрсенбай ұрудан өзі ақ тоқтап Шолпанда тірлік әсері жоқ сұлық жатыр үстіндегі көйлек пара, -пара. денесі беті басы бәрі қан аузынан да мұрнынан да қан кетіп жатыр сәрсенбай төсек ағаштың үстіне шығып отырды ой жоқ еш жоқ сөз жоқ тіл жоқ оның өзі де талықсыған сықылы еді есіктен халық ағылып кіріп жатыр мына шіркін есінен атасқан шығар деді біреу ойбай бетім ау өліп қалған жоқ па деді екіншісі өлсе өлсін қарнеме деді үшіншісі азан қазан абыр сабыр темірқожа шолпанның білегін ұстады да су бүркіңдер деді біреу алып келіп су бірікті әлден уақытта шолпан дем алып болар болмас алла деді. алладан садаға кет иттің баласы деді сәрсенбай сәрсенжан шырағым сабыр қыл әйел ұрмайтын ер болмайды бірақ тақсыр сіз бұл араға кірмеңіз өлсін ол ит өлсін сәрсенжан ақылыңа қайт кісі өлтіру деген әйтеуір ол маған қатын болмайды талақ болсын талақ, талақ! Сәрсен, ашу дұшпан ақыл дос сабыр қыл пәлен жыл еш шай деспеген қосақтан айырылу оңай емес заты адал ас арамға айналса қайтадан адалда алу шариғатта да бар нәрсе мысалы әйелдің олай бұлай оғаш мінезі білінсе оны шешіндіріп төбесінен қырық шелек суық су құю керек дейді шариғат қожаның аузынан мынау сөз шығар шықпаста ақ бес алты қатын жаңа есін жинап келе жатқан шолпанды сүйрелеп ала да жөнелді сентябрьдің салқын түнінде қараңғы шорам үйде бес алты қатын тырдай жалаңаш шешіндіріп сүйемелдеп ұстап тұрғанда шолпанның шала шарпы есі бар еді бір қатын тістеніп келіп үлкен темір шелек пен мұздай суық суды шолпанның басына құя салды үн шығармады бірақ сел ете түсті шолпан тап сол секундта шолпанның миында біткен өмірі нажағайдың отындай жарқ етіп өтті жаңа шолпы тағып сол шолпыны әдейі сылдырлату үшін жүкті әдейі қайта қайта босып шиғағына. апасынан жалынып сұрап қыз ойнаққа барулары сәрсенбайдың босаға аттағалы келгені бірінші түн үшкірген қожаның бұқа көзі әзімбайдың қара мұрты тістенген қатын күбірлей күбірлей екінші шелек суды құйып жіберді шолпан болар болмас алла деді. дедіқарып етпақ саған алла не керек деді бір қатын ештеңе етпес қарағым жастық та құдай таупық берсін деді екінші біреуі шолпанда басқа сөз болған жоқ ой да жоқ еді денедегі қанның мұзға айналуымен ой да күңгірт бесінші шелек. Біразға дейін суық суды құйып жібергенде дене селк етіп кеткендей болып тұрды біраздан соң ол да бітті ертеңіне түс кезінде шолпан күшпенен көзін ашып сыбырлап балам ғайда, әлгі неге келіп бір көріп шықпайды деді де көрпенің бұрышын құшақтағандай болып ерні беу беу дегендей қимылдап сұлық болып тағы талып кетті күнмен таласа шолпан да өмірімен қоштасты